Сіз өміріңіздің әр секундында шабуылға ұшырайсыз. Күнделікті миллиардтаған бактериялар, вирустар мен саңырауқұлақтар сізді өз үйлеріне айналдыруға тырысады. Сондықтан да біздің ағзамыз бізді қалай айтсақ екен өліп қалудан сақтау үшін күзетшілерден, әскерлерден, барлаушылардан, құрал зауыттардан және коммуникаторлардан тұратын керемет күрделі армия қалыптастырады. Осы бейнебаян үшін иммундық жүйенің 12 түрлі жұмысы бар делік. Тағы оның 21 түрлі жасушалар және 2 ақуыз армиясы бар. Бұл жасушалардың көптегенде 4 түрлі қызметі бар. Оларды тағайындайық. Міне, өзара байланыстары. Енді мұны түсініктей етейік. Ең алдымен қызметтерді түстерге бөлейік. Енді жасушаларды бояйық. Центрдегі түс жасушаның негізгі қызметін білдіреді, ал айналасындағылар екінші реттік міндеттері. Енді иммундық жүйе былай жұмыс істейді. Бұл жасушалардың өзара байланыстары. Бұл күрделілік тамаша, солай емес пе? Бұл бейнебаянда біз басқасын шетке асырып қойып, тек осы жасушалар туралы сөйлесеміз. Бүгін ғажайып күн, бірақ серуендей келесіз кенеттен тот басқан шегені басып кетіп жараланып қаласыз. Иммундық жүйенің бірінші қорғаны бұзылды, ол сіздің теріңіз. Таяудағы бактериялар мүмкіндікті пайдаланып сіздің жараңызға енеді. Олар ағзаның қоректік қорларын қолдана бастайды және әр 20 минут сайын сандарын 2 есе арттырып отырады. Бастапқыда жасырын қозғалып популяциясы белгілі бір топқа жеткенде олар мінез құлқын өзгертіп, айналасындағы қоршаған ортаны өзгерту арқылы ағзаға зиян келтіре бастайды. Иммундық жүйе олардың мүмкіндігінше тезірек тоқтауы тиіс. Бірінші болып макрофагтар деп аталатын сіздің күзет жасушаларыңыз араласады. Олар дененің әр шекара аймағын күзететін үлкен жасушалар. Көбінесе олар шабуылға өздері төтеп бере алады. Себебі бір микрофоб жасушасы 100 шақты бактерияны жоя алады. Олар дұшпанды жұтып, мембрана ішінде қамауға алады. Ферменттер оларды ыдыратып өлтіреді. Оның үстіне макрофагтар қан тамырларына, шайқас алаңына су жіберуді бұйырып, күресуді жеңілдетеді. Осы құбылысты сіз сәл ісіну ретінде байқайсыз. Макрофагтар ұзақ уақыт бойы күрескенде орын мен жеделдікті хабарлаушы ақуыз бөліп шығару арқылы үлкенірек көмекші топ шақырады. Нейтрофилдер өздерінің қандағы патрульдік жұмысын қалыптастырып, ұрыс алаңына келеді. Нейтрофилдердің қатты күрескені соншалық тіпті сау жасушаларды да өлтіреді. Бәрінен бұрын нейтрофилдер бактерияларды қамауға алып өлтіретін барьерлер генерациялайды. Олар шынымен де өте қатты соғысып, ағзаға зиян келтірмеу үшін 5 күннен кейін өздеріне қол жұмсамақшы болады. Егер бұл да бактериялардың ағзаға енуін тоқтата алмаса, иммундық жүйенің миы келеді. Дендриттік жасушалар белсенділенеді. Жауынгерлерден сигналдар қабылдап, жаулардың үлгілерін жинай бастайды. Жинаған үлгілерді бөлшектеп сыртқы қабатына тегіс таратады. Осы кезеңде дендриттік жасуша маңызды шешім қабылдайды. Кімді көмекке шақыру керек? Вирус жұқтырған дене жасушаларын жоятын антивирустық күштерді ме, немесе бактерияларды өлтіретін әскерді ме? Бұл жағдайда бактерияға қарсы күштер қажет. Содан кейін ол шамамен 1 күн ішінде ең жақын лимфа түйініне барады. Мұнда миллиардтаған көмекші және өлтіруші Т жасушалары іске қосылуды күтеді. Т жасушалар дүниеге келгенде қиын және күрделі жаттығу процестеріне өтеді. Бұл жаттығулардан кейін тек 4-тен 1 бөлігі ғана өмірін жалғастырады. Тірі қалған жасушалар арнайы жиынтықпен жабдықталған, ал дендриттік жасуша үйлесімді жиынтығы бар көмекші Т клетканы іздейді. Дендрит клеткасы өз мембранасында дайындаған зиянкестердің бөліктерін біріктіре алатын көмекші Т жасушасын іздейді. Біреуін тапқанда тізбектік реакция басталады. Көмекші Т жасушасы іске қосылып, тез арада өзінің мыңдаған көшірмесін жасайды. Бірнешесі лимфа түйініне қалып жаттың Т жасушаларына айналады және сізді осы жауға қарсы іс жүзінде иммунитетті етеді. Кейбіреулер көмек ретінде ұрыс алаңына барады, ал үшінші топ лимфа түйінінің ортасына өте қуатты қару шығаратын зауытты іске қосуға аттанады. Т клеткалар сияқты зауыттағы жасушалар, Б жасушалар да белгілі бір жиынтықпен туылады. Б жасушасы мен бірдей жиынтығы ұқсас Т жасушасы кездескенде, Б жасушасы тез көбейіп, миллиондаған кішкентай қарулар шығара бастайды. Олардың еңбекқорлығы соншалық тез шаршау кесірінен өте тез өлуге бейім келеді. Осы сәтте көмекші Т жасушалар тағы бір маңызды рөл атқарады. Олар зауыт жасушаларын ынталандырып, оларға әлі өлмеңдер, бізге әлі керексіз деп айтады. Бұл сонымен қатар Б жасушалары инфекция аяқталғаннан
болғаннан кейін дененің қуатын жоғалтпайтын немесе өзіне зиян тигізбейтін жағдайда өлуін қамтамасыз етеді. Сонда Б жасушалары не өндіреді? Әрине сіздің антиденелер жайлы естуіңіз бар. Зиянкестің денесін қаптауға арналған кішкентай ақуыздар. Тіпті әртүрлі жұмыс атқаратын әртүрлі антиденелер бар. Көмекші Т жасушалары плазмалық жасушаларға қай типтегі антиденелер ең көп қажет екенін айтады. Қанға миллиондаған антиденелер түсіп, олар ағзаны толық жаулайды. Тап осы уақытта инфекция ошағында жағдай нашарлай бастайды. Шабуылшылардың саны көбейіп, ағзаға зиян келтіре бастайды. Күзетпен шабуыл жасушалары сұрапыл күрес үстінде өліп те жатады. Көмекші Т жасушалары оларды агрессивті болуға және шыдамды болуға үгіттейді. Дегенмен көмекші жасақ келмейінше, олар бактерияларды жеңе алмайды. Дәл осы сәтте екінші қорғаныс шебі шайқас алаңына жетеді. Миллиардтаған антиденелер шайқас алаңын толтырып, бактерияларды тұтқындап дәрменсіз күйге қалдырады, немесе тұтқынға алу барысында өлтіреді. Антиденелердің арқалары жендет жасушаларды байланыстырып, жауды оңай өлтіруге болатындай жасалынған. Макрофагтар антиденелердің тұтқындағы бактерияларды жоюға мықты. Ендігі сәтте тепе-теңдік бұзылады. Топтық жұмыстың арқасында инфекция жойылады. Бұл уақытта миллиондаған дене жасушалары өліп болған. Дегенмен олардың орны тез толтырылады. Жау жоқ болғандықтан иммундық жасушалар енді пайдасыз. Тұрақты сигнал болмағандықтан ресурстарды ысырап етпеу үшін суицид жасайды. Бірақ кейбіреулер өмірлерін жалғастырады, мысалы жад жасушалары. Егер болашақта ағза осы бактерияға қайтадан тап болып жатса, иммундық жүйе дайын болады және оны сіз байқамай тұрып-ақ өлтіріп үлгереді. Бұл бейнебаянда иммундық жүйенің жұмысы өте қарапайым тілде түсіндірілді. Біз соншама бөліктер мен химиялық процестерді назарға алмағанның өзінде осыншама шиеленісті сатылардан тұрса, бұл жүйе қаншалықты күрделі екенін елестете аламыз ба? Өмір қиын, бірақ егер біз оны түсінуге уақыт бөлетін болсақ, шексіз ғажайыптар мен керемет сұлулыққа куә боламыз.